сәлеметсіңдер ме балалар дүниетану сабағы алғашқы адамдар тақырыбын жалғастырамыз оқытушы исаинова гүлсім оразовна балалар сендер алдыңғы сабақта алғашқы адамдар туралы не білгендерінді тексерейік ақыл сендерге сұрақ қояды ал сендер жауап беріп көріңдер алғашқы адамдар көптеген жыл бұрын қайда пайда болған африка антарктида дұрыс африкада алғашқы адамдардың қолдары қандай болды қысқа ұзын дұрыс ұзын ежелгі адамдар қалай өмір сүрді топтасып жеке дұрыс топтасып ер адамдар немен айналысты аң аулады жеміс жидектерді әрине аң аулады алғашқы еңбек құралдары неден жасалды темірден жасалды тастан жасалды алғашқы еңбек құралдары тастан жасалды дұрыс алғашқы адамдардың өмірімен танысуды жалғастырайық балалар алғашқы адамдар отты пайдалануды найзағайдан түскен оттан үйренді оны сөндірмей пайдаланды олар оттың қиратушы күшін біле отырып одан жылы болатынын және одан жабайы аңдар қорқатынын түсінді табиғаттың көмегінсіз от жағып үйрену үшін адамның көп уақыты кетті олар ағаш таяқшаларды бір біріне үйкелеу арқылы олардың түтіндеп жанып кетуін байқады кейіннен тастарды бір біріне қатты соққанда ұшқын шығып одан от жағуға болатының білді және де отта піскен еттің жұмсақ және дәмді болатының байқады еттен басқа ежелгі адамдар жабайы өсетін бидай мен арпаны да тамаққа қолданды жиналған өнімнен тамақ әзірлеу үшін оларға ыдыс керек еді адамдар басында шыбықтан себеттерді тоқып үйренді себеттерді балшықпен жағып бұндай ыдыста бидайды сақтап жүрді кейіннен балшықтан ыдыс сомдауды үйренді оны күн көзінде кептірді бірақ сондай ыдыс берік болған жоқ уақыт өте келе қыш құмыра білдектерін және балшықтан жасалған ыдысты күйдіретін пешті ойлап тапты бұндай күйдірілген ыдыста сұйық заттарды суды сүтті сақтауға отта тамақ пісіруге болатын ежелгі адамдардың киіміне тоқталайық олар киімді жануарлар терісінен жасаған теріні тастан жасалған пышақпен тазартып қажетті пішінді қиды адамдар жазу жазудан едәуір бұрын үңгірлерде сурет сала бастады мінекей балалар біз өткен өмірге саяхат жасадық ежелгі адамдардың өмірімен таныстық ал осымен сабағымыз аяқталды сендерге сабақ қызықты болды деп үміттенемін назарларыңа рахмет сау болыңдар